Баршаңызға сәлем, қымбатты достар. Бүгін біз сіздермен осындай өте әдемі көрінетін пішіні гүл тәріздес етіп жасалған сүзбе қосылған бөлкелерімізді пісіретін боламыз. Дәмі өте нәзік, жұмсақ болып шығады. Менімен бірге жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп қойыңыздар. Ең алдымен қамырымызды илеп аламыз. Оған керекті заттар: ұн, ашытқы, тұз, жұмыртқаның 2 сары уызы, қант, жылы сүт және ерітілген сары май. Жылы сүтімізді ыдысымызға құйып, үстіне ашытқы, тұзымызды саламыз және қантымыздың кішкене ғана мөлшерін саламыз. Барлығын салып жібермейміз. Жақсылап араластырып, 15 минутқа қойып қоямыз. Сонда бетіне өзінің шапкасы шығады, яғни ашытқы жұмысын бастайды. Сонан соң жұмыртқаның 2 сары уызын, қанттың қалған барлық бөлшегін салып жақсылап араластырамыз. Араластыра отырып сары майымызды құямыз. Себебі сары майымыз ыстықтау болса, онда жұмыртқамыз пісіп кетуі мүмкін. Негізінен сары майда суытып барып қосқан дұрыс, себебі біздің ашытқымызды өлтіріп тастауы да мүмкін. Сүтімізді де солай жылы етіп аламыз, ыстық қылып алмаймыз. Енді қамырымызды, ұнымызды жайдан салып отырып илеп аламыз. Осындай жұмсақ, нәзік қамыр шығу керек, ұн көп қосып жібермеңіздер. Енді қамырымызды 1,5-2 сағатқа ашытуға қойып қоямыз. Мінекей менің қамырым 1,5 сағаттан кейін осындай болып көтерілді. Бір илеп алып қоямыз, қолға ешқандай жабыспайды. Енді салмамызды дайындайық. Сүзбемізді ыдысымызға саламыз. Негізінен тәтті сүзбе қолданғандарыңыз дұрыс. Ащы сүзбе ащы дәм беріп тұруы мүмкін. Сүзбеміздің үстіне қантымыз бен жүгері крахмалымызды саламыз. Егер сізде жүгері крахмал болмаса, картоп крахмалын қолдансаңыз болады, бірақ жүгері крахмалын қолданғаныңыз абзалырақ. Барлығын жақсылап осындай 1 келка масса болғанша қасықпен араластырып аламыз. Енді жұмыс жасайтын үстеліміздің үстіне ұнымызды сеуіп, қамырымызды ұзынша етіп илеп аламыз. Осылай бөлшектерге бөлу үшін ұзын пішінге келтіреміз. Енді пышақтың көмегімен көз мөлшерімізбен теңдей етіп бөліп шығамыз. Шамамен 12-15 дана шығады. Ол сіздің бөлкелеріңізді қалай кескеніңізге, өлшеміне байланысты. Енді әр бөлінген қамырды дөңгелек пішінге келтіріп, осылай оқтаумен шамалы жазып аламыз, осындай жұқа болғанға дейін. Сонан соң пышақтың көмегімен 4 жағынан видеода көрсетілгендей етіп кесіп, сүзбемізді ортасына салып, дәл видеода көрсетілгендей гүл пішініндей ораймыз. Осындай әдемі гүл тәріздес бөлкелеріміз біздің дайын болады. Егер сіздің қамырларыңыз бір-бірімен жабыспай жатса, сіздер ұнды көп қосып жібердіңіз деген сөз. Ұнды көп қоспаңыздар. Осылайша барлық қалған бөлкелерді жасап противенге салып шығамыз. Сонан соң бетін жауып, тағы да жарты сағатқа көтерілгенше қоямыз. Ең соңғы қадам осылай беттеріне жұмыртқаның сары уызын жағып шығамыз, қызарып әдемі болып пісуі үшін. Енді 180 градуста қызарғанша 30-40 минуттай пісіріп аламыз. Мінекей біздің бөлкелеріміз осындай табиғат ашарлық әп-әдемі болып дайын болды. Өзі сондай ыстық, ұстай алмай тұрмын. Кесіп сіздерге көрсетейін. Іші осындай болып шығады. Қамыры жұмсақ, 2-3 күн жұмсақ болып тұра береді. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп қойыңыздар. Ас болсын.